Әлеуметтік бағдары бары қоғам әлеуетті. Қазақстанның іскерлік ортасы мен әлемдік экономиканың тыныс-тіршілігі біздің назарымызда. Тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығын қаржыландыру көлемі 15%-ға артты. Яғни мемлекеттік бағдарламалар бойынша құрылыс нысандарын салуға республикалық бюджеттен қыруар қаржы қаралды. Әсіресе Астанада бұл іске 63,6 миллиард теңге жұмсалмақ. Бір жылдың ішінде қажетті қаржы 7%-ға ұлғайып отыр. Ал оңтүстік Қазақстан облысының тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығына 37,6 миллиард теңге бөлінсе, Алматы облысында 24,7 миллиард теңге қаралады. Сондай-ақ 2020 жылға дейінгі өңірлерді дамыту бағдарламасы аясында сала жұмысын жан-жақты дамыту көзделіп отыр. Биылдың өзінде оған 101 миллиард теңге жұмсалуы тиіс. Қазақстан жыл басынан бері 7 миллион тоннаға жуық астық экспорттады. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда едәуір артық көрсеткіш. Биыл 23,7 миллион тонна астық бастырдық. Өнімділік гектарына 15,4 центнерді құрады. Бұл соңғы жылдардағы рекордтық түсім болып отыр. Өңделгеннен кейінгі астықтың салмағы 21,7 миллион тоннаға тең болады деп болжап отырмыз. Жыл басынан бері 7 миллион тонна астықты экспортқа жөнелттік. Келер жылы бұл көрсеткіш артуы тиіс. Жалпы қазақстандық астық пен ұн Орталық Азия елдеріне, Ауғанстанға, Иранға және Әзербайжанға жіберіледі. Енді Солтүстік Африка, таяу шығыс және Еуроодақ елдері мен Қытайға жөнелтілетін өнім көлемін арттыруды жоспарлап отырмыз деп мәлімдеді Ауыл шаруашылығы министрінің орынбасары Гүлмира Исаева. 2025 жылға дейін 1 миллионға жуық қазақстандықтың кәсіппен айналысуына мүмкіндік туады. Оның тең жартысын жаңа бизнес өкілдері құрайды. Сол арқылы шағын және орта кәсіптің ішкі жалпы өнімдегі үлесі 35%-ға жетеді. Сондай-ақ алдағы 9 жылдың ішінде 1 миллионға жуық отбасы жаңа баспанаға ие болады. Яғни 300 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріледі. Тіпті инженерлік инфрақұрылымы дайын жер учаскелерін бөлу де жоспарда бар. Табысты адам өзін жоғары бағалайды. Бизнестің артық кемшілігін таразылап, бізбен бірге зерттеңіз. Ақпарат бізден, бизнес сізден болсын.